Бәріңе сәлем. Көптеген адамдар менің Инстаграмыма, ВК-ға және тағы да басқа соцсеттерге бір маңызды сұрақты қояды. Ачик, нені таңдау керек, ноутбук немесе ПК? Әрине мен қазір өз ситуациямды мысалға алып ПК дер едім, бірақ та осындай кезде маған әркімнің өз өмірі бар деген зат есіме түседі. Шынымен де бұл өмірде миллиардтаған адам бар және сол адамдардың кейбіреуіне үйде отырғандықтан ПК, ал кейбіреуіне көшпелі болғандықтан ноутбук сай келеді. Бірақ ондай ситуациялар өте көп және осы видеода мен сендерге қайсысын таңдауға болады, қалай ноутбук таңдайды және ноутбук пен ПК-ның минустарын айтатын боламын. Наконец-то осы сұрақтардың барлығына жауап беретін уақыт келді. Ал біз видеоға кеттік, короче. Ноутбук па компьютер ма? Менде ноутбук та ПК да бар болғандықтан сендердің бұл банальный сұрақтарыңа жауап бере аламын. Сондықтан да барлығы ок. Егер де сен студент болсаң, жұмыс мақсатында бір устройство керек. Және бұл іспен телефон функционалы көп болса да айналыса алмайды. Может быть, телефонмен керекті заттарыңды істей алатын шығарсыңдар, бірақ ол ыңғайлы болмас. Сол үшін ноутбук пен компьютер арасында таңдауға тура келеді. Давайте сол үшін ең бірінші ноуттан бастайық. Сен егер де студент немесе оқушы болсаң, саған ноутбук керек. Бірақ тек әр жерге қыдырып жүретін болсаң, немесе оқуың соны талап етсе. Алайда студентпен оқушы тек қана оқымайды, маған сеніңдер, олардың еще тағы көп хоббилары бар. Мысалы, оның алғашқысы ойын ойнау. Бұлсыз өмір сүру қиын, сол үшін нормальный ноутбук алуға тырысады. Егер де сен ол ноутбукпен үйде отыратын болсаң, компьютер құрастырып алсаң жақсы болады. Себебі ноутбук ойынға келгенде компьютермен сай келмейді. Давайте ноутбуктың плюстарын айтып шығайын. Ноутбук біріншіден мобильный, оны барлығы біледі. Әр жерге алып жүруге болады, любой жерге отыра салып қолдана беруге де болады. Кухняның столы болсын, киім түктегіш холодильник болсын, стол талғамайтын аппарат. Екіншіден девайстарды көп талап етпейді, яғни ноутбук алғанда саған особо маңызды девайстар керек емес. Ең бастысы мышканы сатып алсаң болды. Клавиатура өзінде, динамик өзінде, монитор тоже өзінде, даже веб-камера мен микрофоны жаман болса да біреумен дискордта сөйлесуге жарайды. Бұл жағынан вообще кайф. Үшіншіден, интернетке арнайы адаптер немесе Ethernet кабель сатып алудың қажеті жоқ. Кез келген ноутбук по дефолту келген кезде встроенный Wi-Fi мен орнатылған. Қосып настройка жасап, уже интернетке кіре беруге болады. Төртіншіден, ноутбук кітап сияқты жеп-жеңіл, мүмкіндіктері өте көп. Мысалы, үйде ремонт немесе бір қиын жағдайлар болса, ноутбук жеңіл болғандықтан оны орнынан қозғалта бересің. Еще игровой ноутбук болса, вообще керек емес кезде шкафқа салып қойсаң, сенің любой уақытта ашып ойнай беретін устройствоң бола алады. Қысқасы, бұл жағынан да ноутбук мақтана алады. Бесіншіден, ноутбукты компьютер ретінде қолдануға болады. Мысалы, сен бір күні ноутбуктың кішкентай мониторынан және кішкентай мембранный клавиатурасынан шаршадың дейік. Және сен соған байланысты нормальный IPS матрицамен 144 герцтік монитор және механикалық клавиатура алдың. Бұл жерде сен қиналмайсың, жай ғана осы девайстарды ноутбукқа қосып компьютер сияқты қолдана беруге болады. Вообще удобный, не деген рахат. Енді сендер осы менің тізіп берген плюстарынан кейін барлығың ноутбук алуға жүгірсеңдер, асықпаңдар. Оның минустары плюстары сияқты қалыспайды. Дайын болсаңдар, бастайық. Біріншіден, ноутбуктағы батарейка мен зарядкасы өте қатты нестабильный. Яғни кейде бір айда, ал кейде бір жылда ол бұзылып тынады. Көптеген ноутбуктарда зарядка ол ноутбукты дұрыстап қолданып бітем дегенше сынып қалады. Тек бұндай проблемалар мен байқағанда Acer мен Asus'та ғана болмайды, үйто олардың жаңа модельдерінде ғана. Ал Lenovo, HP деген сияқты производительдер әлі сол проблемамен қиналып жүр. Екіншіден, ноутбукта бір комплектующий бұзылып қалды, соны ауыстырып тастайын деген сөздер өтпейді. Сендер бір заты сынып қалса ауыстыра алатын моменттер тек оперативка мен SSD-ға ғана өтуі мүмкін. Себебі ноутбукта осы комплектующийларды ғана ауыстыра аламыз. Егер де ноутбукта процессор, видеочип немесе жай ғана кулері кетсе, онда егер де кулер табылмаса, полностью ноутбук мусорға кетеді. Себебі кейбір производительдер кулердің өздерінің индивидуал түрлерін жасауды ұнатады. Ал егер де сенде сондай кулер болып тұрып бұзылып қалса, сенің жестко жолың болмады. Оны қоя тұр, процессор бұзылса, мына жерге айтып та керек жоқ, оны и так та өздерің білесіңдер. Үшіншіден, ноутбуктың бағасы рынокта өте қымбат. Менімен келіспейтіндер сразу видеодан шығып кетсін. Себебі салыстырыңдар, егер де сендер игровой ең минимальный компьютер құрастырсаңдар, оның бағасы плюс-минус 300 000 теңге болады. Ал ноутбукта ең минимальный игровой ноутбук 450 000 теңгеден басталады. Еще ішінде какой-то i5 11 поколение мен 16 гигабайт оперативка, видеокартасы GTX 1650 болады. Бұны алғаннан кейін күні бойы онлайн ойындардан көз ашпайтын боласың. Төртіншіден, физика заңдарын бәрібір де бұзу мүмкін емес. Сондықтан ноутбуктың размері кішкентай болғандықтан сен нормальный FPS пен ойнау үшін оны питанияға қосып отыру керексің. Ал просто зарядкамен алып ойнаймын десең, ноутбуктың производительності түсіп кетеді. Яғни бұл бәрібір де компьютердің эффектін береді. Бесіншіден, ноутбуктар өздігінен сынғыш болады, себебі оның сырты жұмсақ болғандықтан ұрсаң сынып қалуы мүмкін. В общем, оны вообще ұруға кеңес бермеймін. Ұрмақ түгілі құлатып алсаң да қауіпті, өйткені қазір көп ноутбуктардың корпусы пластмастан жасалған, ал пластмас өздерің білетіндей сенімді материал емес. Қысқасы, сендер түсіндіңдер, осындай ноутбуктың минустары мен плюстары бар. Сондықтан алар кезінде ойланып алыңдар, саған бұл сай келе ма, жоқ па деген сияқты. Енді біз ПК-ның минустары мен плюстарына кеттік.
Сен егер де үйде отырамын деп пландап отырсаң, может быть компьютер құрастырып немесе дайынын сатып аламын деп ойлап отырған шығарсың. Мен саған дайын ПК-ны алғанша құрастыруға кеңес беремін, өйткені ол қызық әрі алданып қалу немесе качествосы жоқ комплектующиялар бар ПК-лардан құтыласыңдар. Алайда осының өзінде құрастырған ПК-ның плюстары мен минустары жетерлік. Давайте ең алдымен плюстарынан бастайық. Біріншіден, компьютер алсаң сен ақша көп эконом жасайсың. Қара, құрастырылған компьютерде сен көп бостандыққа жетесің. Мысалы, саған RGB ұнамаса, ноутбукта оны алып тастап сатып ала алмасаң, ПК құрастырғанда RGB-сіз комплектующий алып эконом жасасаң болады. Одан бөлек максимально маркетингке ілінбейтін боласың. Мысалы, монитор таңдағанда задержка деген бар. Ол көбінесе маркетинг болғандықтан сен осындай моменттерде задержкаға қарамайсың. Екіншіден, компьютер арқылы сен керемет атмосфера жасасаң болады. Мысалы, әдемі сетап, әдемі жұмыс орны деген сияқты. Яғни отыратын орныңды әдемілеп, жаңа элементтер жасап, тіпті үйдегі өз офисіңді, өз студияңды немесе геймерский орныңды жасасаң болады. Егер де сен бұндай атмосфераға ілінетін болсаң, одан наркотик сияқты шыға алмай қаласың. Маған өзіме осындай жұмыс орнымды прокачка жасау немесе жаңа жұмыс орнын жасау деген сияқты заттар ұнайды. Оны еще мен өз каналымда видеода сендерге көрсетіп жүрмін. Үшіншіден, компьютер конструктор сияқты. Егер де қосылмай қалып жатса, жай ғана бұзылған комплектующийді ауыстыра саласың. Ол тек қана компьютердің ішіндегі заттарға ғана емес, сонымен бірге ішіндегі кабельдер, монитор және тағы да басқа девайстарды айтсам болады. Еще ең бастысы клавиатура. Компьютерде клавиатураға су төгіліп қалса, тек қана клавиатура сынады, ал ноутбукта клавиатураға су төгілсе, ноутбугымен қоштаса бер. Төртіншіден, компьютерде қызу деген проблема болмайды. Мысалы, бағана мен айтқандай, ноутбуктың габариті кішкентай болғандықтан оның вентиляторлары да өте кішкентай. Артынша оның охлаждениесі да жаман болады деген сөз. Ал компьютерде егер қызу деген проблемалар байқалса, жай ғана үстіне тағы мықтырақ охлаждение қосса болады. Бесіншіден, компьютерде шаңдану деген проблема азырақ болады. Әрине ондай проблема болмайды деген жоқпын, тек егер де компьютер шаң болса, оны тазалау оңай. Ал ноутбуктың шаңын тазалау қиындау. Лично менде ноутбук болғанда оның шаңын жылына бір рет қана тазалайтынмын. Сондықтан да егер шаңын ұнатпасаң, ПК алу сенің проблемаңды шешеді. Енді осымен сен компьютердің қандай плюстары бар екенін білдің. Көріп тұрғандай олар өте көп. Бірақ тоқтай тұр, ПК саған ұнамай қалуы да мүмкін, себебі оның да минустары бар. Сол үшін енді минустарына кеттік. Ең бірінші минус, компьютерді алғаннан кейін оны бір жерге алып кету деген зат болмайды. Орнын жылына 2 рет қана ауыстыратын шығарсың, себебі ол ыңғайсыз. Екіншіден, компьютер алғаннан кейін Ethernet кабель немесе Wi-Fi адаптер алуды ұмытпа. Өйткені ноутбук сияқты компьютерде встроенный Wi-Fi адаптер жоқ. Менде мысалы сондай болған. В общем, бірінші күні компьютер құрастырдым, ал екінші күні сол компьютерде интернет болмады. Оказывается, мен компьютерде интернет жоқ екенін ұмытып кетіппін. Вот сондай ситуациялар болып тұрады. Үшіншіден, то же самое компьютерде встроенный динамик болмайды. Ноутбукқа үйреніп қалып ПК-ға өткенде оны да ұмытып кетесің. Енді кейбір мониторларда встроенный звук болады, бірақ ол кейде ғана. Төртіншіден, компьютер алғаннан кейін ойнағың келмей қалады. Я, бұл енді может быть компьютердің техникалық жақтан минус емес шығар, бірақ ол да минус. Себебі компьютер алғаннан кейін саған игровая импотенция обеспечен. Шынымды айтсам, жаман ситуация. Сендер көрдіңдер, ПК-да да минустары бар. Бұның барлығы сенің ПК алмауыңа себеп болуы да мүмкін, немесе әсер етпеуі де мүмкін. Сонда да осымен ПК-ның минустарын асықпай аяқтайық. Енді өздерің байқағандай, ПК мен ноутбукта да минустар мен плюстары жетерлік. Бірақ осы видеоны түйіндесек, сендер өздеріңнің таңдауларыңды таптыңдар деп ойлаймын. Ал егер де таппасаңдар, көмектесейін. Ноутбук пен компьютер құрастыру таңдауында ең бірінші мобильностьке қараған жөн. Ол да дұрыс, көбісі айтып жатады. Мен ноутбукты студент болып алысқа кетіп бара жатқан соң алдым деп. Бұл жерде де дұрыс, бірақ бұл кеңес сендер үшін слишком банальный болар еді. Ал мен бұл видеоны сендерге банальный кеңес беру үшін түсірмедім, сондықтан да қараңдар. Егер де сендер шаңға аллергия қызып тұрған устройствоға қарағанда шок болсаңдар, және бюджеттерің өте аз болса, сразу компьютер таңдаңдар. Себебі бұл таңдауда менің ойымша өкінбейсіңдер. Қараңдар, компьютер қызбайды, қызса да ол саған қатты білінбейді, өйткені сенің қолың мышка мен клавиатурада, системный блокта емес. Ал қызатын именно системный блок. Тура сол сияқты ноутбук қызса, оны сен сразу байқайсың. Себебі онымен бірге сен ұстап отырған клава қыза бастайды. Одан бөлек компьютер арзан бағада бір керемет ойынға арналған железо құрастыруға жақсы келеді. Тіпті OLX-та таңдау көбірек. Ноутбук болса, ондай мүмкіндіктерді бермейді. Ноутбук таңдайтын болсаң, сенің приоритетіңде тек қана ойындар тұрмау керек. Қысқасы, ойын сенің өміріңнің тек қана 20-30% ғана алуы тиіс. Себебі ноутбук жұмысқа компьютерден қарағанда әлде қайда ыңғайлы. Әсіресе үйде отырып ақша табатын жұмыс болмаса. В общем, сендер түсіндіңдер деп ойлаймын. Егер видеоны лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер, менің басқа айтарым жоқ. Давайте, короче.